Саламатсыздар ма, құрметті достар? Орысша оңай каналына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымызда понимание, согласие, түсіну, келісу жаңа сөздермен танысамыз. Просьба, өтініш және просьба дегеніміз өтініш жасауды үйренеміз. Ал онда бастайық. Понимание, согласие, түсіну, келісу. Да, иә. Да, конечно. Я, әрине. Хорошо, ладно. Жақсы, жарайды. Разумеется, можно. Әрине болады. Договорились. Келістік. Я не возражаю. Мен қарсы емеспін. Я не против. Қарсылығым жоқ. Я согласен. Мен келісемін. Совершенно верно. Әбден дұрыс. Действительно. Шынында да. Именно так. Дәл солай. Ты прав. Вы правы. Сіздікі дұрыс. Мы согласны с вашим предложением. Сіздің ұсынысыңызбен келісеміз. Я тоже так думаю. Мен де солай ойлаймын. Мы уверены в этом. Біз бұған сенімдіміз. Обязательно. Міндетті түрде. Хорошая идея. Өте жақсы идея. Очень удобно. Өте ыңғайлы. Пусть будет по-вашему. Сіздің айтқаныңыз болсын. Просьба, өтініш. Можно? Рұқсат па? Разрешите спросить? Рұқсат беріңіз сұрауға. Разрешите войти? Кіруге рұқсат па? Разрешите пройти? Өтуге рұқсат па? Можно выйти? Шығуға бола ма?